Солтүстік дала, кең байтақ жер. Мұнда көшпенді халықтар өмір сүрген. Олар табиғатпен үндесіп, мал бағып күн кешкен. Жыл мезгілдері ауысып, табиғат өзгеріп тұрады. Көшпенділер әр мезгілге бейімделіп, өмір сүруге дағдыланған. Көктемде табиғат оянады. Жаз мезгілі, молшылық кезеңі. Күзде қысқа дайындық басталады. Қыс қатаң сынақтар уақыты. Көшпенділер үшін мал байлық көзі. Олар қой, жылқы, түйе өсірген. Малдан ет, сүт, жүн алып, киім, тамақ жасаған. Көшпенділердің өмірі табиғатқа тәуелді болған. Қыс солтүстік далада қатаң мезгіл. Аязды күндер, боранды түндер жиі болады. Күн қысқа, түн ұзақ. Қар жауып, жер бетін ақ көрпе басады. Өзендер мен көлдер мұз болып қатады. Жолдар жабылып, қатынас қиындайды. Көшпенділерге қыста өмір сүру оңайға соқпайды. Алайда олар табиғаттың бұл сынағына төтеп беруге дайын. Көшпенділер қысқа күзден бастап дайындалады. Олар азық түлік жинайды, отын запастайды. Киіз үйлерін жөндеп, жылы киімдерін дайындайды. Малға қыста жеуге шөп жинап, қора дайындайды. Күзгі соғым сойылып, еті кептіріледі, қазы қарта, шұжық жасалады. Қысқа аман есен жету үшін барлық жұмыс уақытында бітеді. Киіз үй, көшпенділердің баспанасы. Ол қыста жылы, жазда салқын болады. Киіз үйдің қабырғалары мен төбесі киізден жасалады. Киіз жылу өткізбейтін материал. Үйдің ортасында ошақ орналасады. Ошақта от жағылып, үй жылытылады. Түтін үйдің төбесіндегі шаңырақ арқылы шығып кетеді. Section 5. Қысқы азық табиғаттың сыйы, қолдың еңбегі. Қыста көшпенділер негізінен ет және сүт өнімдерімен тамақтанады. Күзде сойылған малдың еті кептіріліп сақталады. Құрт, ирімшік, май сияқты сүт өнімдері де қысқы азықтың негізгі түрлері. Қыста адамдарға күш қуат беретін, ағзаны жылытатын тағамдар тұтынады. Section 6. Мал, тіршілік негізі, қысқы баптау. Көшпенділер үшін мал тіршілік көзі. Қыста малды суықтан, аштықтан қорғау басты міндет. Малға қора салынып, жылы жерде ұсталады. Жем-шөп уақытында беріліп, күтімі жасалады. Қыста малдың денсаулығын сақтау көшпенділер үшін өте маңызды. Section 7. Көшпенділердің ойын-сауықтары, бос уақыттың қызығы. Қысқы ұзақ түндерде көшпенділер бос отырмайды. Олар ән айтып, күй шертіп, ертегі айтып, уақыт өткізеді. Ақындар жыр арнап, батырлар жырымен рух береді. Қыз-жігіттер өздеріне өнер көрсетіп, бір-бірімен танысады. Қысқы кештер көңілді әңгіме, ойын-сауықпен өтеді. Section 8. Ырым-тыйымдар мен салт дәстүрлер қысқы өмірдің ажырамас бөлігі. Көшпенділердің өмірінде ырым-тыйымдар мен салт дәстүрлер ерекше орын алады. Олар табиғат құбылыстарымен байланысты. Қыста отты баспау, суды төкпеу сияқты тыйымдар бар. Жаңа жыл, Наурыз сияқты мерекелер жаңа өмірдің бастамасын білдіреді. Section 9. Қорытынды, табиғат пен адам үндестігі. Көшпенділердің қысқы өмірі табиғат пен адам үндестігінің айқын көрінісі. Олар қатаң табиғат жағдайына бейімделіп, өмір сүрудің жолдарын тапқан. Көшпенділердің тұрмыс салты, мәдениеті, дәстүрлері біздің бай тарихымыздың ажырамас бөлігі.